Байғаниндіктер Наурыз мерекесін 10 күн бойы тойлайды. Амал күні басталған мерам дүбірге толып өтіп жатыр. Аудандық мәдениет үйі, кітапхана және музей қызметкерлері ұлттық жәдігерлер мен ұлттық тағамдардан көрме ұйымдастырды. Қарауылкелді орта мектебі мен бақша ұжымы Наурыз думан өткізіп аудандық мәдениет үйінде мерекелік концерт қойды. Аудан тұрғындарына арналған шараны қос мекеме ұжымдарының ардагерлері де тамашалады. Ұлттық ойындардан жарыс ұйымдастырылып, жеңімпаздар марапатталды. Наурыз тойында көпшілікке наурыз көже мен ұлттық тағамдар ұсынылды. Ал Тобық Жармағамбетов атындағы орта мектеп пен Шаттық балалар бақшасының ұжымдары армысың әз наурыз тақырыбында мерекелік шара өткізді. Шара барысында ұжымның өнерлі қызметкерлері ән айтып, домбырашылар ансамблі жергілікті сазгер Жібек Ілиясованың күйін орындады.